9 болып қалды сағат. Тез доктор келіп қалды, дайындап қояйын приемына. Ұрысады бізге, өте қатал доктор ол кісі. Мен стоматолог дәрігермін, мен мейірбикесімін. Ол кісінің науқастары өте көп. Қазір келсе, шашылып жатса, ұрысады. Бәрін дайындап, реттеп қою керек. Сағат 9 болып қалды. Қазір пациенттер бірінен бірі келіп, ағылып келеді қазір. Дайын отырайын. Бүгін қаншасы өзі? Бүгін 04.10.01.2025 деп жазып, дайындап қояйық. Қазір анализдер жазуымыз керек науқастарға. Доктор, уақыт болып қалды ма? Қанша болып қалды екен? Уже уақыт болып қалыпты ғой. Доктор да кешігіп жатыр. Саламатсыз ба, қыздар? Саламатсыз ба, доктор? Келіңіз, приемыңыз бастаңыз тез тез. Артынан енді науқастар күтіп қалды, айқайлап жатыр ғой бәрі. Қақта доктор неғып келмей жатыр деп жатыр. Жақсы демалып келдіңіз ба? Иә. Жаңа жылыңызбен! Рахмет. Қайда бардыңыз жаңа жылда? Қыдырдыңыз ба? Қой, прием бастайық, иә. Ол жағы жаңа жыл туралы қазір приемнан кейін айтамыз, доктор, иә. Науқастар кім бар екен? Келіңіздер. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Тісім ауырып жатыр. Тісіңіз ауырып жатыр. Қашаннан бері ауырып жатыр тісіңіз? Кешеден бері. Кел, отырыңыз, доктор. Тісі ауырып жатыр екен. Очкиіңізді тағып аласыз ба? Фамилияңызды айта беріңіз. Қуанышбек Аяла. Доктор, көре берсеңізші науқасыңызды. Жақындап отырып көре беріңіз, а. Сында. Неғыпты, тісі құрттап кеткен ба? Иә. Енді не істейсіз, доктор? Не дайындап берейін? Укол дайындап берейін ба? Міне, уколыңыз, аузына салып, тісін емдеп жіберіңіз енді. Аузы енді құрттап кетіпті ма? Құрттап кетіпті дейді. Енді жуасыз ба, не істейсіз тісті? Тазалайсыз ба? Міне, тазалап берсеңізші тісін. Сында жуамын. Тісін. Болды ма? Иә. Не, дәрі жазып бересіз бе енді? Иә. Маңыз, дәрі жазып бересіз, маған жазып беріңіз. Қалтаңызда тұр ғой, ручкаңызды алып алыңыз да. Дәрілерді жазып беріңіз, иә. Очкиіңізден ауыстыру керек болыпты, иә, доктор, иә? Иә, сөйтіп жаза бер. Жаза беріңіз. Үш дәрі ма, қанша дәрі бересіз? Жазбай тұрыңыз ручкаңыз. Маңыз, мына ручкаңды алыңыз. Қуанышбек Аяла, қай жылғысыз? 2013. 2013. ЖСН-іңізді білесіз ба? Қазір компьютерге салуымыз керек. ЖСН-іңізді білмейсіз ба? Қанша күннен бері ауырып дедіңіз тісіңіз? Кешеден. Кешеден. Міне, міне, үш дәрі жазып беріпті сізге. Аптекадан аласыз, мақма. Доктор, аузын не істейді? Шая ма? Немен шаяды аузын? Тұзбен. Тұзбен аузыңызды шайыңыз. Сөйтіп 3 күннен кейін қайтып келіңіз, тісіңіз қоймаса. Сондай ма, доктор? Сондай екен. Жақсы, рахмет. Жақсы. Доктор, шаршадыңыз ба? Приемнан шаршамадыңыз ба? Тағы бір екі адамыңыз бар, соны қабылдап, одан кейін обедке шығамыз. Жарай ма? Саламатсыз ба, Сабина? Приемға дайынсыз ба? Иә. Сыртта науқастар, балалар бәрі жылап жатыр. Кіргіздірші. Кіргіз. Саламатсыздар ма? Қалайсыздар, доктор? Қызымның температурасы шығып 2 күн болды. Білмеймін, дәрі берем, не қылмай, түспейді. Температурасы шығып кетіп жатыр қайта-қайта. Ой, бұл не жеді бұл? Салқын су ішті ма? Жоқ, ішпейді сол, білмеймін неғып не қылған. Кеше ана жиын болып үйде, ана кішкентайлар беріп қойды ма мұздай су. Білмей қалдым өзім де. Жасы нешеде? Жасы 1-де. Көресіз ба, бірінші өкпесін тексеріп жесеңізші. Әлі. Өкпесі таза ма екен? Иә. Несін, температурасын көрейікші онда, градустеріңіз бар ма? Жаным, жаным, түбімен жылап шықты. Білмей, 2 күн неде демалыста скорый шақырсақ, скорыйларда осы алмай ма? Әйтеуір алмайды телефондарын. Адамдардың бәрі Скорый шақырған ба, демалыс күні. Бол, бол, а, а, ла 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 о о ла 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 ла. 38 болып тұр, доктор. Ой, мен қазір сіздерді процедурныйға жіберемін да, мына дәрілерді жазып бересіз. Ала, бол, бол, кетеміз, жүр, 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 кетеміз, кетеміз. Қай кабинетке барамыз, доктор? Үшінші. Үшінші, кеттік. Бұнда қаншасы науқас бар екен, көріп келші. Бес алтау ма или одан көп па? Бес алтау. Ой, ол кеше 2 күннен уақыт бәрі ауырып қалыпты ғой, иә. One hour later. Доктор, біз келдік, барып келдік. Несін түсірді, иә. Температурасын түсіріп, назначениеңізді не қылып істеп берді. Қазір мен сізге тағы 3 күндік дәрілер жазып беремін. Егер ол кезде температурасы түспесе, келесіздер ғой, мақұл ма? Жарайды. Рахмет, доктор. Кеттік, қызым, қайтайық үйімізге. Ойбай. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Жазылып келіңіз. Ой, Сабина, ары қарай приемымызды жалғастырайық, иә. Әй, қызым, қалайсың? Саламатсың ба? Саламатсыз. Жаңа жылыңмен, айналайын. Рахмет сізге. Жақсы демалдыңдар ме? Иә. Еме, түнімен қызыма белім істемей ауырып шықты. Ә, тізем құрғыр, бұл да жүргізбейді. Білмеймін, бірдеңесін істеп, нені емдеп бер, айналайын. Апа, тізіңіз ба, беліңіз ба? Әй, білмеймін, ойбай, бүйтсем тіз белім ауырады, бүйтіп жүрейін десем тізем ауырады, қай жерім ауырады білмей қалыппын тіпті. Тізем бау деймін, осы тіземді емдеп берші, әй, қызым. Апа, беліңізді мен емдеймін, тізеңізді басқа адам емдейді. А, бопты онда, белім болса, белімді емдеп берші менің. Ой, тұз жиналған ба, бүйтіп жатсам, тұз белім қақсап бір ауырады. Әй, біздің ауылға қашан келдің сен дәрігер болып? Ана жұрттың бәрі айтып жатыр, бір күшті мықты дәрігер келіпті дейді. Жақында Шетелде келдім. оқып келдің ба? Иә. Ой, молодец, өркенің өссін, айналайын. Бір көрсейші, мен мына жүрегімде бір түнімен қатты соғып ауырды ма, білмеймін, бірдеңе болды. Тексерсейші. Мына жерім ауырып тұр ғой, мына жерім, ойбай. Яқты. Мен тастайтын дейді адам болмай алып келген ғой жаңа, ана адамдарға тастасам, жылап қайта алып келдім. Мазалаңдамайтын шығар сендердің. Отыра берсін. Әй, қызым, маған дәрі жазып берсеңші, тегін дәрілерің бар ма? Иә. Ә, бір осы жылдың басында бір келіп аламыз, одан кейін жоқ боласыңдар. Е, біреуің бір хабарламайсыңдар. Әй, сен, қыз, неғып бармайсың біздің үйге? А, апаңның жағдайы қандай екен деп сұрасаң болады ғой бір. Бастығыңа барайын ба? А, Енді өзіңіз. не қылайын өзім? Дәрі жаздың ба маған? Үй, айналайын. Жаңа жыл дәрімен келген. Апа, мен сізді қазір УЗИ-ге жіберемін. УЗИ-ге келгеннен кейін сізге соған қарап дәрі жазып беремін, назначение. Е, қызым, сандалтайын деп жатсың ба мені әрі бері? Қақта ол УЗИ? Өз больницаның ішінде ма? Иә. Е, бопты онда, больницаның ішінде болса, осы мына немеремен жүрген екен, маған оңай емес, қиын ғой. Келін де жұмысқа кеткен, мына баласын тастап. Е, берсейші онда, барып келейін. Сендер болмасаңдар қайтеміз Балам біз. дәрісін жаздым. Балам дәрісін жаздым. Ей, айналайын, рахмет. Өркендерің өссін, шырақтарым. Е, мына бір дәрілерің тұр екен ғой, тегін дәрі болса берсеңші, мен әкетейін да. Мен ішетін дәрі бар ма ішінде, жоқ па? Жоқ. Е, давлением де көтеріледі. Ой, оған да дәрі алмаймыз. Ой, бірмай. Ей, мен кетейін, болды. Жақсы, қыздар, ей, мына неге түсіп келейін ба, УЗИ-ге түсіп? Бопты, рахмет. Уайымдамаңыз, апа, әлі аттанып кет. Ой, айналайын, осы сөзіңнен жазыламын ғой мен сенің. Ой. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Ойбай, Сәріне, осымен прием бітті, қайтайық бітті. Бағана апаның дәрісін жазып қойдым ба? Так, шулап жүрмесін мына жақта. Болды, кеттік, қайтамыз.